Исатай мен Махамбет халық көтерілісінің сардарлары. Осындай атаумен Ғабдол Сланов атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханада дөңгелек үстел өтті. Кездесу барысында батыр бабалар хақында әңгіме өрбіп, көтеріліс жайы сөз болды. Толығырақ Нұрислам Мәуленұлы айтады. Кездесу халық батыры Исатай Тайманұлының туғанына 230 жыл және Исатай мен Махамбет бастаған ұлт азаттық көтерілісінің 185 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Бұл шара ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында өтті. Мақсат – қара халықтың қамы үшін азаттық жолында құрбан болған қолбасшылар туралы кеңінен насихаттау, дәріптеу. Жиынға Исатай танушы профессор Амангелді Шамгонов және Исатай батырдың алтыншы ұрпағы Еркін Рамазанұлы қатысты. Бұл шараның маңыздылығы сол бұл мынау бүгінгі ұрпақты патриоттық рухта тәрбиелеуге үлкен маңызы бар. Бұл туралы кезінде 30 жылдың басында президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі де тәуелсіздік бәрінде қымбат деп аталатын мақаласында жазған болатын да, енді сайып келгенде осы біз жасап жатқан жұмыстардың бәрі де сол жаңағы президенттің сол мақаласында көтерілген мәселелерді іс жүзінде асыру болып табылады. Енді бұл көтеріліске өте көп адам қатынасқан. Мысалы сұрағанда мынау көтерілістің бірінші кезеңінде бөкей ордасында 2000-ден аса адам қатынасқан болса, ал көтерілістің екінші кезеңінде кіші жүздің бас бөлігінде 3000-ден аса адам қатынасты. Бүгінде өр тұлғалар туралы бірнеше зерттеулер жүргізілуде. Осы орайда профессор Амангелді Шамғонов Исатай Тайманұлының өмір жолы, ерлік істері мен ел есінде қалған естеліктер туралы әңгімеледі. Сонымен қатар Исатай танушы мерейтойға қатысты ұсыныс пікірлерімен де бөлісті. Исатай Тайманұлы туралы жалпы айтылатын мәселелер көп. Бірақ оны тек қана бір ғана конференцияның немесе бір ғана дөңгелек үстелдің көлемімен жеткізе алмаймыз. Сондықтан да болашақта осы тақырыпта Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау университетінде республикалық ғылыми теориялық конференция өткізу жоспарланған. Сол сияқты мынау Исатай Тайманұлы атындағы жұмыскердегі орта мектептің алдына бюсті қою дейтін мәселе. Сол сияқты Исатай батыр деп аталатын медаль шығару жөнінде де жаңағы мәселелер қазір көтеріліп жатыр. Біздің ойымызша бұлардың қай-қайсысы да сол өзінің шешімін табады ғой деген ойдамыз. Сондай ақ Исатай батыр бастаған көтерілістің зерттелуі батырдың есімін ұлықтау мақсатымен жасалып жатқан шараларға да тоқталды. Ұлыларға арналған басқосуға мектеп оқушылары да қатысты. Нұрислам Құмар, Артур Ботпанов, Атырау телеарнасы.